Брокколидің пайдасы. Видеоны көрмес бұрын бұл пайдалы видеоға лайк басып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз. Брокколи қырыққабат тұқымдастарының бір жылдық өсімдігі. Брокколидің құрамында жасұнық, калий, фосфор, кальций, магний, темір, мырыш, марганец, күкірт, С дәрумені, Б тобының барлық дәрумендері және Е, К дәрумендеріне бай. Және А дәрумен негізі бар. Брокколидің пайдасы. Асқа тұрақты қолдану, күйзелістен ең жақсы қорғаныс. Брокколидің калориясы өте аз болғандықтан диета ұстап жүрген, денсаулығына аса мән беретін адамдар үшін өте қажетті көкөніс. Ол тәбет пен ас қорытуды жақсартады. Асқазанда ойық жарасы бар адамдар үшін пайдалы. Брокколи ішекті әртүрлі қалдықтардан, улы заттардан қорғап, иммунитетті көтеріп, ағзаның әртүрлі аурулар қоздырғыштарына қарсы тұру қабілетін арттырады. Қан аздықтың, бауыр ауруларының алдын алады. Терінің қартаю процесін тежейді. Құрамындағы сульфорафан қатерлі ісік жасушаларының көбеюін тоқтатады. Қандағы холестериннің мөлшерін азайтады. Сүйектің, тістің сынуына жол бермей, қазірде жиі кездесетін остеопороздың алдын алады. Енді брокколиді қалай дұрыс дайындаймыз? Брокколиді дайындаудан көбісі қателесіп жатады, яғни бұны 10 минуттан 30 минутқа дейін суда ұзақ қайнатып қояды. Негізінде брокколи өте сезімтал көкөніске жатады. Ал дұрыс дайындау тәсілі: брокколиді тұзды салқын суға 10-15 минут салып қоямыз. Таза суда жақсылап жуып алып, қайнап тұрған суға 2-3 минутқа қайнатамыз. Сосын салқын суға қайтадан батырамыз. Сонда құрамындағы пайдалы зат сульфорафанды толық ала аламыз. Бұның құрамындағы сульфорафан деген пайдалы зат дәндерінен көрі сабағында көбірек бар. Ол біздегі онкологиялық аурулардың алдын алады. Көптеген раковый клеткаларды өлтіріп, антиоксиданттарға бай болып келетін брокколи әйел ағзасына ең керекті Б тобының витаминдері мен минералдарына өте бай. Брокколиді таңдайтын кезде міндетті түрде дәндеріне қараймыз, яғни гүлді бөлігіне. Гүлді бөліктері әртүрлі бір бетке емес бұдыр болатын болса, бұл таза піскен табиғи брокколи деген сөз. Ал егер бұлар бір тегіс болатын болса, ол бізде жасанды өскен брокколи деген сөз. Брокколи маусымы, яғни табиғи түрін жаз айында және желтоқсан, қаңтардың басында ғана таба аламыз. Сосын Қытайдың жасанды брокколилері шығады, сол кезде ажырата алмай қалмаңыздар. Осымен видео соңына да жетіп қалыппыз. Ақпарат пайдалы болса, видеоға лайк, пікір қалдырып, прикорм енгізгелі жүрген жақындарыңызға жолдаңыздар. Және арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Видеоны соңына дейін қарағаныңыз үшін рахмет. Сіздермен Каусар. Келесі видеоға дейін сау болыңыз.